Саламатсыздар ма, құрметті 11-ші сынып оқушылары. Бүгінгі онлайн сабақ сіздермен бірге өткізудеміз. Сабақ номер 12. Сабақтың тақырыбы арнайы жүгіру жаттығуларын жетілдіру. Мақсатымыз оқушылардың шығармашылық қабілетін арттыру және арнайы жүгіру жаттығуларын әрі қарай дамыту. Техникалық қауіпсіздікке келсек, үйдегі техникалық қауіпсіздік жаттығу жасағанда кедергі заттардан аулақ болу және жаттығуды мұқият дұрыстап орындау. Саламатсыздар ма, менің есімім Бейбіт Ынтықбайұлы, мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Сіздерге жалпы дене қыздыру жаттығуларын көрсетіп келіп отыр. Дайындаламыз, бірінші жаттығу аяғымыз екпіндеуімізде қолымыз бірде. Мойын бұлшықетін бірден екі оңға білеміз, үштен төрт соңға. Дайындаламыз, баста біреу, екеу, үшеу, төртеу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Келесі мойынға массаж жасаймыз жақсылап. Қолымыз қалды. Келесі аяғымыз екпіндеуімізде қолымыз иығымызда. Бірден төрт. Иығымызды үлкен шеңберге алып айналдырамыз. Бірден төрт. Иығымызды артқа айналдырамыз. Жаттығудың жақсы орындалуы аяғымыз екпіндеуімізде қолымыз белде. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Келесі жаттығу. Білек бұлшықетін орындаймыз жақ. Орындаймыз, бірінші қараймыз. Дайындаламыз, білегімізді төрт рет айналдырамыз. Төрт рет сыртқа дайындаламыз, аяғымыз екпіндеуімізде белімізді басымызды көтереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. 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 Жаттығу аяқталды. Келесі алақан бұлшықетін, білезік бұлшықетін деп айтсақ болады. Осыған жаттығу жасаймыз. Тағы да аяғымыз екпіндеуімізде белімізді басымызды көтереміз. Білезігімізді төрт рет оңға айналдырамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Төрт рет солға. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Алға тартамыз артқа. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Келесі жаттығу. Қолымыз алда, аяғымыз екпіндеуімізде белімізді басымызды көтереміз. Қайшылаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Оң қолымыз бірден екі оң қолымыз көтереміз, үштен төрт сол қолымызды. Аяғымыз екпіндеуімізді белімізді дайындаламыз бастан. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бұл жерде жаттығудың жақсы орындалуы, аяқтың жақсы тұруы, бетінің түзулігі, басымыздың көтерілуі, қолдың бүкпеуі, түзу орындалуы. Осының барлығы жаттығудың жақсы өтуіне көмектеседі. Келесі аяғымыз екпіндеуімізде қолымыз белде, басымызды көтереміз, беліміз түсіп, бірден екі оңға бөлейміз, үштен төрт соңға бел бұлшықетіне дайындаламыз. Баста бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Қолымыз белде, айналдырып бел бұлшықетін жаттығу жасаймыз. Бірден төрт оңға, бірден төрт соңға. Аяғымыз екпіндеуімізде қолымыз белде. Дайындаламыз баста. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Жаттығу аяқталды. Келесі аяғымыз бірге қосамыз, қолымыз бірге, белімізді түсіп басып көтереміз. Бел бұлшықетін босатып ұстаймыз. Бұл жерде белдің бұлшықетін айналдырып дайындаламыз. Баста. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, амансыз. Дем, үш, төрт шығарамыз. Деміз аламыз. Дем аламыз. Үлкен шеңберде. Қолымыз іркейміз. Келесі жаттығу. Аяғымыз екпіндеуімізде, қолымыз тіземізде. Бірден төрт. Тіземізді ішке айналдырамыз. Бірден төрт. Тіземіз сыртқа. Жаттығудың дұрыс орындалуы аяғымыз екпіндеуімізде, қолымыз тіземізде. Дайындаламыз баста. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяғымыз екпіндеуімізде, қолымыз бірге, басымыз көтереміз, беліміз түсу. Бірден екі артқа бүгілейміз. Үш аяқтың басына тигіземіз. Төрт көкшемізге. Бес алғашқы тұрыс. Дайындаламыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі,
үш, төрт, бес. Дейміз аламыз тағы да, бір, екі аламыз, дейм, үш, төрт шығарамыз, дейм аламыз тағы да, бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығу, аяғымыз екі белдеуімізде. Бірден екі сол аяққа бүгінеміз, үштен төрт болын аяғымызда. Аяқтың жақсылығы, жаттығын дұрыс істелу, аяғымыз бүгінмен түзу, беліміз түзу, басымыз көтереміз, дайындаламыз, баста. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Демаламыз жаттығы аяқталды. Келесі, тобық бұл шығатын ек. Отырамыз, сол аяқтан бастаймыз, айналдың өсетінен бірден төртке. Ал, сол айналдырамыз, бірден төрт тондық. Дайындаламыз баста. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Созамыз алға. Жақсылап, келесі оны аяққа көшеміз. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Біреу, үкеу, үшеу, төртеу. Келесі жаттығу аяғымызды бірге ұстаймыз. Қолымыз жанымызға қоямыз. Аяғымызды көтереміз жоғары. 15 рет санаймыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес. Аяғымызды түреміз. Аяғымызды босатамыз, ұстаймыз, біз шығатын. Келесі тартыламыз. Жаңағы түскен күшті шешеміз енді. Ұстаймыз аяғымызды. Демаламыз. Тағы бірден ұстаймыз. Келесі жаттығу. Қолымыз арт жағымызда. Есім жазамыз мысалы. Арнамыз. А. Р. Намыз. Өзі есімдерді жазасыздар. Содан кейін алға. Артқа тартамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Аяғын созамыз. Демаламыз. Аяқты босатамыз. Келесі жаттығу. Велосипедпен. Жақсы, осымен жаттығымыз аяқталды. Дейіміз аламыз тағы да бір, екі, үш, төрт. Үш рет секіреміз, босан секіреміз, үлкен, үшін, үлкен. Дейім аламыз. Жаттығымыз аяқталды. Мен Оспанов Бектұр Тақпайұлы, дене шынықтыру мұғалімі, сіздерге арнайы жүгіру жаттығуларды жетілдіру әдістерін көрсеткім келіп отыр. Бізде жаттығу тізені көтеріп жүгіру деп аталады. Бұл жерде бізге белгілі 10 метрлік қашықтық жетеді. Және де орындалу әдісі аяғымыз түгелге түзу түседі. Аяғымыз дене бөлігіміздің астына түзу түзу керек. Және де қолдың көмегімен орындалады. Беліміз түзу басын көтереміз. Дайындаламыз. Баста. Келесі шеңбер жасап, секіріп жүгіру жаттығу. Айналамыз, қолымыз белде. Келесі жаттығу қадамның жиілігін арттыру. Айналамыз, баста. Келесі жаттығу аяқты алға қайшылау деп аталады. Бұл жерде қолдың көмегімен беліміз түзу, аяғымызды қайшылай алға жүгіреміз. Және де аяқтың басу үшімен жаттығуды орындаймыз. Дайындаламыз. Баста.